шектеуге көнбейтін кәсіп. Төтенше жағдайда шымкенттіктердің дені үйде отырғанымен жезөкшелердің көшедегі жүрісі тыйылмай тұр. Арнайы рейд өткізген полиция қызметкерлері тіпті оларға деген сұраныстың артқанын айтады. Нарық заманы деп қызылтаяңда қымбатшылық боп жатса, оларда керісінше қызмет көрсету бағасы төмендепті. Полиция қызметкерлері осылай дейді. Рейд кезінде оларға жеңгетайлық жасап жүрген азаматта ұсталды. Енді жеңіл жүрісті қыздар табысының бір бөлігін мемлекетпен бөлісетін болды. Оларға айыппұл салынды. Рейд жүргізу барысында республиканың Қалдаяқ көшесінің қиылысында бір топ азаматшалар анықталды. Яғни жөзушілікпен айналысады. Аталған азаматшаларды жақын Әл-Фараби полиция бөлімінің басқармасына жеткізілді. Қазіргі таңда аталған азаматшаларға әкімшілік хаттама толтырылады.